армысыздар. Эфирде эксперт бағдарламасы және оның жүргізушісі мен экономист Жанар Тайжанова. Биыл Қазақстанда IPMA конгресс өткізілмек. Осымен 30-шы рет өткізіліп отырған бүкіл әлемдік шараның ұйымдастыру комитетінің мүшесі Рахматтоло Сейдулаев бүгін бізде қонақта. Студиямызға қош келдіңіз. Рахматтоло Абдуваситұлы, көрермендерге алдымен түсіндіріп кетейік. Бұл не үшін өткізіледі, кімдер үшін, қашан және қай жерде? Білесіз ба, IPMA дүниежүзілік конгресі бұл жобаларды басқару әлеміндегі ең басты, ең маңызды шаралардың бірі. Бұл жобаларды, немесе бағдарламаларды, немесе портфельдерді басқару саласындағы жетекші конференциялардың бірі болып табылады. Мысалы айтатын болсақ, бұл іс-шара бизнес кәсіпқойларының, практиктердің, немесе зерттеушілер, профессорлардың және жаһандық деңгейдегі ірі компаниялардың бастарын біріктіретін халықаралық платформа деп атасақ та болады. Мысалы, егер кімде-кім жобаларды басқару саласындағы соңғы трендтермен танысқысы келсе, немесе әртүрлі саладағы көшбасшылармен іскерлік қарым-қатынастарын дамытқысы келсе, біздің конгресіміз, осындай IPMA-дың конгресі бұған мүмкіндік береді. Жалпы осы Қазақстанда өткізіледі деп кім шешім қабылдады? Неліктен осы Астана таңдалып отыр? Білесіз, бұның өзіндік бір тарихы бар. Егер қысқаша айтсам, 2011 жылы Австралияның Брисбен қаласында халықаралық конгресс болған болатын. Қазақстаннан бір топ өкіл сол конгресске қатысуға барған. И сол, қателеспесем, конгресстің екінші күні болу керек. Сол кезде біздің өкілдеріміз отырып, неге осындай жоғары деңгейдегі конгресті біздің елімізде өткізбеске деген сұрақ туындайды. Бұл бәріміз ойландырып қояды. Сосын елімізге ораламыз, арадан біраз уақыт өтеді. 2013 жылы, қателеспесем, Хорватияда, Дубровник қаласында конгресс болады. Сол конгресте біз IPMA президентінің атына Қазақстан осындай дүниежүзілік конгресті елімізде өткізіміз келетініміз туралы хат жазып, ынтамызды білдірдік. Сөйтіп, сосын қарап білсек, Лондонда осындай өтінішін білдірген екен. Сонымен Астананың қарсыласы Лондон шықты. Білесі, бұл бәсекелестік болды, яғни мысалы айтатын болсақ, 2022 жылы қысқы ойындар болды. Алматы мен Пекин екеуі бәсекелескен, қандай бәсекеге түскен болса, Астана мен Лондон дәл сондай бәсекеге түсті. Сонымен бұл шешім қалай қабылданатын болды. 2015 жылы Панамада бүкіл мүше елдердің дауысымен, бір жабық дауысымен шешілетін болды. Сонымен 2013 жыл мен 2015 жылға дейін 2 жыл уақыт болды. И осы уақыттың арасында осы мүше елдердің 5 кездесуі болды. Әрбір кездесуді біз агитациялық жұмыстармен өткіздік, себебі біздің қарсыласымыз Лондон болды. Ал Лондонды бәрі білетін болды. Ал Қазақстан десек, Қазақстанның көп адам сұрақтары туындады. Ең көп туындаған сұрақтар біздің қауіпсіздігіміз. Қазақстан қауіпсіз бе? Немесе саяси неміз тұрақты ма? Деген сияқты көп деген сұрақтар туындады. Біз бәріне түсіндіріп, Қазақстанның дауыс беру дұрыс шешім екен деген дәлелдеп, Экспо туралы, Астанамыз туралы көп деген бейне баянда жасап, оларға көрсетіп, оларды дәлелуге тырысты оларға, әрине. Сонымен... Ненің арқасында жеңдік деп ойлайсыз? Біз негізі әрбір елдермен дұрыс жұмыс жасап, әрбірімен жекеше жұмыс жасадық. Әрбіріне дәлелдеп, көрсетіп, Қазақстан көп ұлтты, біз діндерді құрметтейміз, Қазақстанның даму деңгейі осындай, бәрін жақсылап түсіндіріп көрсеттік. Сонымен 2015 жылы Панама қаласында жабық түрде дауыс беретін болды. Сонымен, білесіз бе, дауыстың шешімі бізге, бізді негізі дауыс беретін кезде шығуымызды өтінді, себебі бұл жабық түрде болғаннан кейін. Сосын жариялағаннан кейін біздің қуанышымызда шек болмады, себебі біз жеңіп шықтық, біздің қарсыласымыз Лондон болды, біз Лондонды жеңдік. Жақсы, құттықтаймын. Сол Панамада 29-шы конгресс өтті, иә? Мына қазір графиканы көрейік. Бұл жерде осыған дейін қай елдерде өткізілгені көрсетіліп отыр, иә? Осыншы, сол біздің Қазақстанда, бұйырса Астанада өтеді. Егер де осы неге мұқият мән берсек, бұлардың көбісі, конгресстердің көбісі Еуропа елдерінде болған. Ал 2003 жылдан бастап қана сол Мәскеуде болды, одан кейін Үндістанда, Австралияда, соңғысы Панамада болды. Енді кезектісі алдағы конгресс осы Астана қаласында болған жатыр. Жақсы жаңалық, но енді конгресстің Қазақстанда өткізу мақсаты қандай? Жалпы көтерілетін маңызды тақырыптарға тоқталсақ. Нені көздеп отырсыздар? Негізгі мақсатымыз, білесіз ба, біздің өңірде бұл осындай конгресс осы Орталық Азияда бұған дейін болған емес.
бұл тұңғыш рет болғалы жатыр. И біздің Орталық Азияда жобалық басқару әдістері, әдіснамалары қатты дамыған емес, дамыған. Сондықтан ең бірінші мақсатымыз осы әлемдік жобалық басқару әдіснамаларының тәсілдерін осы Орталық Азияда, әсіресе Қазақстанда дамыту. Мысалы, негізі Қазақстанда бизнес саласында бәлкім жақсы дамығанша, бірақ өкімет саласында қатты дамымаған. И бұл конгресті пайдаланып, сол өкімет өкілдерін конгреске қатыстырып, жобалық басқарудың маңыздылығын оларға жеткізсек, бәлкім осы әдіснама жоба басқару тәсілі көбірек Қазақстанда кең таралады деген оймен осындай ұйымдастырғалы отырмыз. Жаңа сұрағыма жауап бермедіңіз, нақты тақырыптар, қандай мәселелер көтерілетін болады? Қандай мәселелер дейсіз бе? Бұл негізі конгресс екі неге бөлінеді? Академиялық және практикалық болып екі тармаққа бөлінеді. Әрбір тармақта өзіндік бір тақырыптар бар. Мысалы, практикалық тармақта алатын болсақ, құрылыс саласы, немесе озық технологиялар, немесе мемлекеттік басқару. Ал академиялық саладан алатын болсақ, бұл әртүрлі методология, әдіснамалардағы өзгерістер сияқты зерттеулерге арналған тақырыптар қозғалады. Негізгі тақырыптар қазіргі біздің мақсат қойып отырғанымыз осы мемлекеттік бағыт, мемлекеттік. Енді халықаралық деңгейде болғаннан кейін бұл ағылшын тілінде өтетін іс-шара ғой, иә? Әлде үш тілде өткізесіздер ме? Негізі бұның жұмыс тілі ағылшын тілі, бірақ біз қазақшада тәжірибесі болады, орысшада болады. Енді жаңа тақырыптарға сәйкес спикерлердің арасында кімді атап өте аласыздар? Кімді тыңдаймыз? Негізі, конгресс барысында білесіз бе, біздің конгресске келетін өте жоғары, аса лауазымды спикерлер өте көп. Енді олардың арасында қазір ойлан көлен кімді айтсам. Мысалы, мемлекет басқару саласынан алатын болсам, аса жоғары лауазымды мемлекеттің өкілі, мысалы, Оңтүстік Кореяның экс-премьер-министрі доктор Хан Сын Су. Ол кісі және Панаманың әкімі, және мысалы тағы Ресейдің үкіметіндегі жобалық басқару кеңесінің төрағасы Андрей Селипнев мырза келеді. Олар өз конгресе келіп, мемлекеттегі бағдарламаларды басқарудағы өздерінің мол тәжірибелерімен бөліседі. И біз сол кісілерден үйрене аламыз. Жақсы. Енді мынау біз жобаларды басқару саласын талқылайтын боламыз ғой, осы конгресс барысында. Осы салада бізде елімізде мамандармен қамтылу жағдайы қалай қазіргі таңда? Біз бұл тақырыпты бұған дейін де бірнеше рет қозғаған болатынбыз. Бізде мынадай графика бар, осы мәліметке назар аударып, сіздің жауабыңызды ести отырсақ жалпы. Негізі білесіз бе, жобаларды басқару мысалы көп график, көп неге қарасақ, көрсеткішке қарасақ, ол осы Қазақстанда тренингтен жобалар басқару бойынша тренингтен өткен мамандардың санын көріп отырамыз. Ал қызыл сызыққа қаратын болсақ, ол халықаралық сертификаттаудан өткен мамандардың санын көріп отырамыз. Негізі қазіргі таңда Қазақстанда шамамен 2000-нан астам маман осы жобаларды басқару бойынша тренингтен өткен болса, олардың арасында 1600-ге жуығы осы халықаралық сертификаттаудан өткен. Сонда шамамен оқығандардың, білім алғандардың ішінде қанша пайызы емтиханды сәтті тапсырып, сертификатқа ие болып жатыр? Негізі бұл жылдан жылға өсіп келе жатқан көрсеткіш, динамикасы жаман емес. Егер болжаммен айтып, нақты айта алмаймын, бірақ болжаммен айтсам, пайызбен айтатын болсам, негізі 90%, біз негізі бәрін дұрыстап дайындаймыз, мұқият дайындаймыз емтихандарға да бәріне. Сондықтан 90% сәтті тапсырады емтиханды. Жақсы көрсеткіш, иә? Менің білуімше, біздің елімізде осы жобалық басқару саласында осындай білім беруменен, сертификаттаумен айналысатын бірнеше ұйым бар. Сіз сол жаңағы жобалық басқару саласындағы Қазақстандық ассоциациясының өкілісіз, иә? Сіздің ұйымның ерекшелігі неде? Неліктен сіз осы стандартты бағыттап отырсыздар, таңдап? Бұл өте қызық сұрақ. Негізі Қазақстанда осы жобаны басқару бойынша тренингтер өткізетін 7-ге жуық ұйым бар. Біздің басты айырмашылығымыз білесіз ба неде? Мысалы, көп деген әдіснамалар бар. Олардың көбісі, мысалы, осы біз Қазақстанда қолданылатында, олардың көбісі басым көпшілігі техникалық элементтерді ғана
үйреткен болса, ал бізде осы IPMA-дың ерекшелігі, бұл тек жоба басқаруда техникалық элементтермен ғана шектеліп қалмай, ол ресурстарды дұрыс басқаруды, дамыту, және жоба менеджерінің мінез-құлықтық дағдыларын ары қарай дамытуға негізделген болады. Бұл біріншісі. Екіншісі, бұл біздің стандартымыз халықаралық стандарттарға негізделіп, Қазақстандағы жағдайларға бейімделген. Жалпы, жаңағы бір жеті ұйым дедіңіз, соған қарағанда бірнеше сол 5-6 кең таралған стандарт бар яуыз елімізде. Елімізде. Соның ішінде, мысалға, біздің кәсіпкерлер қай стандартқа бейім, қайсына сұраныс көбірек? Сонда зерттеу жасап өткізіп көрдіңіз бе? Зерттеу жасап өткіздік, әрине. Негізі Қазақстанда осындай жеті ұйым бар, бірақ стандарттарға келсек, Қазақстанда кең таралған бұл IPMA-дың стандарты, Американың PMI институтының PMI стандарты, осы екі кең таралған стандарт. Оған қоса принципті деген бар. Принципті кең таралмаған. Ең көп таралған бірінші орында бұл IPMA стандарты, шамамен 1500-дей сертификатталған мамандар бар. Ал PMI-ға келсек, PMI шамамен 100-ден астам адам осы PMI-да өткен. Қазақстанда басым көпшілігі сұранысқа ие болғысы IPMA стандарты болады. IPMA стандарты көп тендерларды да, мысалы, талап ретінде осы IPMA стандарты болу керек екен жазады тендерлардың талаптарын. Ал сол сертификаттың, сіз беретін сертификаттың мерзімі шектеулі ме? Біз беретін сертификаттың мерзімі шектеулі 5 жылға дейін жасайды. 5 жылдан кейін жоба менеджері не осы деңгейге ресертификациядан өту керек, қайта сертификация немесе бұдан да жоғарырақ деңгейге өсу керек. Енді шынымен де соңғы жылдары осы салаға бізде аса қатты назар аударылып жатыр. Соның үшінде сіз айтып кеткенде жаңа мемлекеттік секторда да. Енді жобаларды басқару бойынша сертификатталған мамандардың сектор бойынша үлесіне назар аудара отырайық. Бұл жерде жаңағы жеке компаниялардың ішінде ұлттық компаниялардан және мемлекеттік органдардан қанша мамандар осы жобалық басқару саласында оқыған, сертификатталған дегенді көрсетіп отыр, е? Осыған қандай ой пікір айтасыз? Негізден қазір біздің осы жобаларды басқаруда өзіңіз көріп отырғанда, мысалы, 60% бұл жекеменшік компаниялар. Олар көбінесе құрылыс компаниялары, BI Group, Шебер Билд деген сияқты, Береке Капкенс көп деген, және мұнай компаниялары. Жекеменшік компанияларда сұраныс көбірек, себебі олар бизнес процестерінде жобаларды басқарудың тиімділігін түсінеді. Ал екінші орында, мысалы, 38% болып, бұл ұлттық компаниялар бұлар. Қазмұнайгаз, Самұрық Қазына, Самұрық Энерго, немесе Қазақ Телеком сияқты компаниялар өздерінің мамандарын жіберіп отыр. Ең аз бөлігі бұл үлес бойынша мемлекеттік сала. Бар жоғы 2% ғана құрайды. Сіздің ойыңызша, неліктен мемлекеттік секторда бұндай мамандар тым аз? Бұның себептерінің бір бәлкім мемлекетте басқару жүйесінің ерекшелігінде бәлкім. Сондықтан 2% ғана құрайды. Бірақ, білесіз бе, қазір соңғы уақыттарда, мысалы, премьер-министріміз әлемдік тәжірибелерді зерттегеннен кейін жобалық басқару тәсілінің тиімділігін түсініп, Қазақстанда премьер-министрінің кеңесінде, осының кеңсесінде жобаларды басқару бойынша кеңсенің ашылатын туралы жариялағаннан кейін, қазір алғашқы болып бас прокуратура, одан кейін Астана қаласының әкімдігінде ашылды, қазір барша министрліктерді ашылып келатыр, и сенеміз осы көрсетілген 2% алдағы келе жатқан жылдарда 10%-ға, одан аса 20%-ға жетеді деген сенімдеміз. Сол жаңағы жекеменшік секторда мамандардың саны көбірек деп айттық, 60% сол жаңағы бизнес саласында. Енді сол саладағы мамандардың жаңағы сертификатталғаны және оқымаған сертификат алмағандар мамандардың арасында қандай айырмашылық бар? Айырмашылығы білесіз бе? Сертификат алған маман, ол біріншіден кәсіби даярлықтан өтеді, екіншіден ол халықаралық деңгейде мойындаған сертификатқа ие болады. Бұл маман үшін, ал компания үшін ол осы
осы жұмысшысының, яғни жұмысшысының осындай сертификаттаудан өткені оның біліктілігінің жоғары деңгейде екенінен дәлел болады. Ол компанияға да үлкен бір плюс. Егер жаңағы маманның бұндай дәлелденген қағаз болмаса, ол сонда жобаларды басқара алмайды деген сұрақ па? Жоқ, білесіз бе, бұл ол жобаларды басқара алмайды деген нәрсе емес. Негізінен әрбір адам негізі жоба басқарады. Мысалы, біздің өміріміздің әрбір бөлігі бір жоба. Біз жобаларды басқарудамыз. Бірақ егер осы сертификаттаудан, осы оқудан өтсек, біз жобаны жүйелі түрде басқаруды үйренеміз. Себебі бұл стандарттар әрбір практиктердің тәжірибесінен жиналып, ең жақсы, ең алдағы тәжірибелері жинақталып, бізге осындай ұсынылып отыр. Біз осы кісілердің тәжірибелерін үйреніп, жүйелі түрде жобаларды дұрыс басқарып, тиімді басқаруға мүмкіндігіміз бар. Ал мынадай пікірге қалай қарайсыз, мысалы үшін сертификаты көп, бірнеше жаңағы стандарттар бойынша дәлелдеген қағаздары бар мамандар жобаны сәтті іске асыра алмай жатады. Ондай да мамандар кездеседі. Иә, әрине. Енді ол адамға да байланысты ғой. Адамдық факторлер де бар, дұрыс па? Негізі ол адамның өзіне байланысты, ол өзін дамытып отыру керек, жан-жақты. Енді бұл жобаларды басқарудан тренингтен өтті, сертификат алды деген сөз, ол 100% кепіл бермейді, кепілмен, дұрыс па? Сол үшін ол адамдық факторлерде бұл жерде рөл ойнайды. Толық келісемін. Енді мынау жобаларды басқарады деген сертификаты бар маман, жалпы неге сене алады? Ол сертификат оған қандай құқық береді? Неге ықпал етеді? Мысалы үшін ол кейін жұмысына оралған кезде, жаңағы сол бизнесінде оған жалақыны көбірек төлей ме? Әлде қандай да бір жақсы жақтары бар ма? Әрине, жақсы жақтары өте көп. Мысалы, жұмыс сертификаттан өткен адам, біріншіден ол жұмысына, мысалы, дайындықтан өтеді, жұмысын басқаруға басқаша көзқараспен қарайды оқудан кейін. Екіншіден, әрине, бұл оның тиімділігіне және оның жалақысына әсер етеді. Үшіншіден, бұл кісі бұған дейін атап өткенде тендерларда басқа жерлерде қатыса алады. Төртіншіден, бұл сертификат әлемдік деңгейде мойындалған. И басқа компанияларға барған кезде осы сертификатты бар екенін көрсетсе, бұл ол кісіге үлкен плюс болады. Демек, бұндай мамандарға біздің елімізде сұраныс бар. Әрине, сұраныс бар. Енді жаңағы тақырыбымызға, конгреске оралатын болсақ, бұл шараның шығындары кімнің мойнында? Негізі бұл шараның шығындары біз мемлекеттен қаржы сұрамадық. Біздің өзіміздің демеушілеріміз бар. Білесіз бе, біздің конгресіміз Экспо төңірегінде өтетін маңызды іс-шаралардың тізіміне енгізілген. Сондықтан мемлекет тарапынан Қазақстан Республикасының индустрия және даму министрлігі, сыртқы істер министрлігі және Астана қаласының әкімдігі біздің мемлекет тарапынан үйлестірушіміз ретінде қолдау көрсетіп отыр. Қазір біз үкіметпен жұмыс істейміз, бизнес структураларымен де жұмыс істейміз. Қазір осы конгреске дайын жұмыстарын жасап отырмыз. Ал жалпы қатысу, кіру тегін бе бұл іс-шараға, әлде ақылы ма? Қатысу ақылы. Мысалы, біз өзіміздің жергілікті қатысушыларға басқа баға қойдық, халықаралық қатысушылар басқа баға қойдық. Мысалы, халықаралық қатысушылар конгреске қатысу үшін шамамен 250 мың теңге төлейді. Ал жергіліктілер болса 75 мың теңге төлейді. Бұл сонда неше күнге? Бұл үш күнге. Үш күнге бұл баға конгреске қатысу және барлық кофе брейктер барлығы бұған кіреді, осы бағаның ішіне кіреді. Жақсы. Жалпы енді бұл шараның өтуіне бір айдан астам уақыт, тіпті бір айдан аз уақыт қалды. Қызығушылық бар ма? Әрине, қызығушылық бар. Қандай? Мысалы, көп деген елдерден, мысалы, Microsoft сияқты компаниялар осы конгрестің аясында, білесіз бе, ірі компаниялардың көрмесі өтеді. Microsoft сияқты, Oracle сияқты әлемдік деңгейдегі компаниялар осы конгреске келіп, өздерінің көрмеге қатысып, өздерінің өнімдерін таныстырғысы келеді.
бұл компаниялар келсек. Егер қатысушыларға келетін болсақ, әлемнің түкпір-түкпірінен қатысушылар осы өздерінің, мысалы, спикер ретінде, мысалы, әр тармақтарға баяндамашы ретінде өздерінің ұсынысларын жасап отыр. Біз барлығын арасында іріктеп-іріктеп маңыздыларын қалдырамыз, әрине бәрін ала алмаймыз. И қазір соңғы осы конгреске тіркеліп отырған адамдардың санын қарасақ, бұл әлемнің бүкіл континенттерінен, Африкадан да, Австралиядан да, Америкадан да, Европадан да, әлемнің бүкіл континентінен қатысушылар келеп деп күтілуде, себебі біз оны ол статистиканы қатысушылардың тізіміне көре аламыз. Ал жалпы қанша адам қатысады деп күтілуде? Шамамен жергілікті және әлемнің 70-тен астам елдерінен 1000-ға жуық мамандар қатысады деп күтілудеміз. А бұрынғы бұлтыр емес, екі жыл бұрын өткен конгреспен салыстырсақ, бұл жердегі статистика қандай болған еді? Бұған дейінгі конгресс Панамада болған. Панамада шамамен 600-ге жуық адам қатысты. Өзіңіз білесіз ғой, Панама өте алыс орналасқан. Еуропаға да, Азия елдеріне, мысалы, Австралияға тіпті алыс. Сол үшін бәлкім осы жолдың алыстығынан адам азырақ қатысқан болуы мүмкін. Бірақ енді Қазақстан бұл Еуразияның орталығында, жүрегінде орналасқан, әрине Еуропаны бәріне жақын. Сондықтан бізге көбірек елдерден қатысушылар келеді деп күтудеміз. Енді мынау біздің көрермендеріміздің арасында тіркелген де адамдар бар шығар. Жаңадан бұл ақпаратты естіп қатысамыз деген адамдарды болып қалуы мүмкін, оларға не айтасыз қатысушыларға? Бұл конгресте әлемдегі көшбасшы елдердің сарапшылары келіп, өздерінің тәжірибелерімен бөліседі. Сіздер осы әлемдік деңгейдегі мамандардың тәжірибелерден үйрену мүмкіндіктеріңіз бар. Бұл бұған дейін болған емес, бұдан кейін болып қалар, бірақ жақсы. Бірақ жаңағы сізге қарайтын болсақ, бір елде қайталанып өтпепті, бұл конгресс? Қайталанып өткен, бір Европада қайталанып өткен. Роттердамда екі рет өткен, Роттердамда. Англияда, осы Ұлыбританияның бір-екі қалаларында үш рет өткен. Тағы бір-екі елдерде, Парижде қателесем, екі рет өткен. Қайталанады. Бәлкім Қазақстан бірнеше жылдан кейін қайта осындай конгресс өткіземіз. Енді қатысушылардың арасында сіздің бәсекелестеріңіз де бар шығар. Оларды шақырып жатырсыздар ма? Жалпы бұл алаң ашық алаң ба? Әлде тек қана сол IPMA-дың төңірегінде өтетін конгреспе? Қызық сұрақ. Білесіз, бізде бәсекелестік деген ұғым қатты бұлай бәсекелестік деп айтуға келмейді. Себебі Қазақстанда жұмыс жасап жатқан жеті ұйым, мысалы, олар біздің серіктестеріміз. Біз оларды аккредитациядан өткізгенбіз. Біз олармен жұмыс жасаймыз. Сол үшін оларды толыққанды бәсекелес деп айтуға болмайды. Әріптеспіз. Оларды шақырамыз. Оларды бірге, осы конгресті бірге ұйымдастыруға шақырдық. Олар қазір бізге бұл салада көмектесуде оның орнына. Сосын менің білуімше, бұл конгрестің төңірегінде тағы бір жастарға арналған бөлек секция болады, е? Осы туралы айтпай кеттік. Бұл, білесіз ба, конгрестің күндері 42-тің 5-і мен 7-сі аралығында болса, ал IPMA-дің жастар қанаты бар. Бұл жастар қанатының өзінің бір форумдары болады. Бұл конгреске дейін бұл кезекті форум 42-тің 2-сі мен 4-сі аралығында болады. Назарбаев университетінің базасында болады. Басты тақырыбы бұл мақсаттарға жету жолдары. Жақсы, рахмет. Рахматолла Абдувасидұлы, осы конгрестің сәтті өтуіне шын жүректен тілектеспіз. Рахмет. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Келесі жүздескенше, қош сау болыңыздар.